Исаков қаласында құны 141 миллион және 385 миллион болатын екі әрі жоба жүзеге асуда. Қазір Экспо стелласы тұрған жерде және қалаға кіре берістегі бірінші айналма жолда жұмыстар жүріп жатыр. Олар арқылы өтетін магистральды кәріз коллекторы мен су құбыры жаңартылады. Оған санация тәсілі қолданылып, ескі шойын және цемент құбырлар полиэтиленге ауыстырылады. Бұл жерде санация әдісі қолданылуда. Бұл дегеніміз коммуникация жұмысын тоқтатпай қолданыстағы желінің ішіне жаңа құбыр жүргізу мүмкіндігі. Жоспарланған 854 метрлі құбырлардың 659 метр жүргізілді. Оны қызылордалық мердігер қолға алды. Ал су құбырларының 1800 метрдің ауыстыру көзделген. Оның 1000-і монтаждалды. Ол Қостанай сельхозводпроводстрой серіктестігімен жасалынуда. Су құбырын жаңарту ісі биыл бітпей делінеді. 100-ден аса метрі келесі жылы да жүргізілмек. Ал кәріз желісіндегі шаруалар осы жылдың қазан айында аяқталады. 300 метрлі су құбыр желісі келесі жылы Халық банк жанындағы Бәйтерек тұрғыны айналма жолының 640 мекендегі үйдің барлығына дейін жаңартылады. Кәріз желісінің 80% жүргізіліп болды. Қазан айының ортасында ол жұмыстар аяқталады. Қазылған жерлер қалпына келтіріліп, алдағы жылдың көктемінде абаттандыру ісі басталатындығы жеткізілді. Қарагөз Мақатова, Аксент телеарнасының көмегімен.